Құрметті оқырмандарым, бүгінгі менің видеомда өз балаларымызды мұсылман болып өмір сүруіне бейжай қарамайықшы деген ойымды сіздерге жеткізгім келді. Сіздер менің каналыма жазылмаған болсаңыздар, подписасын басып жазып кетуді ұмытпаңыздар. Менің тақырып ұнаса лайк басып, комментарий жазып қалдырыңыздар. Поделиться басып, осы менің каналымды достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Осы видеоның соңына дейін қарауға мен сіздерге ұсыныс айтамын. Балаларымыздың мұсылман екенін ұмытпайық. Біздің балаларымызды қалай тәрбиелесек, соның нәтижесін өзіміз көреміз. Қазақта не ексең соны орасың деген мақалды өз өмірімізге ұстаным қылып алайық. Біздің балаларымызды Алла Тағала әлмісақтан мұсылман қылып жаратқаннан кейін балаларымыздың Раббысын тануына, мұсылмандықты бойына сіңіріп өсуіне біздің Аллахтың алдындағы ата-аналық үлкен міндетіміз. Сондықтан да бала-шағамызды немен ішіп жегізіп жатқанымызға, қандай табыспен, қандай киіндіріп, қандай тамақпен өсіріп жатқанымызға, әңгіменің турасын айтқанда адалмен асырап жатық па, араммен асырап жатық па, соған мән беріп өзімізге есеп беріп отырайық. Балаларымыздың кішкентайынан ауыздарына кәлима шахадатты айтқызып үйретіп, бісмілләні айтқызып үйретіп, дәрет алғызып, бой дәрет, ғұсыл дәрет не екенін үйретіп, балаларымызды мұсылман жолында тәрбиелеу біздің Алланың алдындағы үлкен парызымыз, міндетіміз. Өкінішке орай көп ата-аналарымыз осындай мұсылмандық тәрбиеге өздері де мән бермей, өзінде сол мұсылмандық тәрбие беретіндей құндылықтар бойында болмағандықтан балаларымыздың дінін тануына, Раббысын тануына тәрбие беруге үлкен балаларымызға зұлымдық жасап алып жатамыз. Балаларымызды ислам дініне, Раббымызды, жаратушымызды танытып өсуіне, Мұхаммед пайғамбарымызды танып өсуіне үлкен сондай тәрбие беру үшін балаларымыздың бесіктен тәрбиесін жөндейік. Құрметті ата-аналар, өз балаларымызға өзіміз зұлымдық жасамайық.